ассалаумағалейкум құрметті достар бүгінгі видеода біз бауырдың адам организміндегі атқаратын рөлі және бауыр аурулары кезінде қандай рецепттерді қолдануға болатыны жөнінде айтатын боламыз видеоны соңына дейін көріп қызықты ақпаратты жіберіп алмаңыздар құрметті достар видеоны бастамас бұрын сіздерді біздің каналымызға жазылуларыңызды видеоға лайк басуды және қоңыраушаны басуды ұмытпауыңызды сұраймыз сіздердің кішкене ғана әрекетіңіз біздерді жаңа пайдалы видеоларды сіз үшін шығаруға шабыттандырады бауыр адам ағзасында зат алмасу үдерісіне қатысады онда асқорту қорыту бірі өт түзіледі ересек адамдардағы бауырдың орташа салмағы бір жарым екі килограмм болады бауыр іш оң жағында орналасқан ол көгетке жанасып жатқан жоғары дөңес төменгі ішкі беттері бар болып келеді бауырды үлкен оң кіші сол бөліктерге бөледі бауырдың бетінің ортасындағы көлденең ойық бауыр қақпасы деп аталады сол арқылы бауырға артерия қақпалық вена тамырлары жүйке талшықтары өтеді ал одан лимфа тамырлары мен өт түтігінің шығатыны белгілі адам организміндегі бауырдың қорғаныш қызметі де өте жоғары саналады тамақтың құрамында болған зиянды заттар ішекте сіңіріліп белоктың алмасуы нәтижесінде қанның құрамында улы өнімдер түзілсе бұлар бауырда залалсыздандырады лимфа түзілуінде қан ұюын реттеуде де бауырдың атқаратын қызметі зор бауыр қанның тұрақты құрамының сақталуына да қатысады қанмен келген амин қышқылдарынан бауырда белоктар глюкоза фруктоза глицерин май қышқылы түзіліп қандағы көмірсулар бауырда гликогенге айналады бауырдағы зат алмасу үдерістері әртүрлі ферменттердің қатысуымен жүрсе оны жүйке жесімен түрлі гормондар реттеп отырады дейді дәрігерлер ендігі кезекте бауыр ауырса не істейтінімізді айтайық денеміздегі қанның қызыл түйішіктерін өтті шығаратын жұлынның жұмысын қамтамасыз ететін маңызды орган жылу қуатының көзі б 12 және д дәрумендерін құраушы болып саналатын бауырдың ауруға шалдығуы бүкіл ағзаның жағдайына айрықша әсер етеді бауыр ағзаның басты сүзгісі ол шлактанған кезде ыдырау өнімдері буындардың терінің тамырлардың және тағы басқа дені сау мүшелердің тіндеріне жинақтала бастайды және ауру туғызады сол себепті көбінесе бауырды емдеген кезде буындар ауруын қояды бауыр зор қосалқы мүмкіндіктер бар орган болғандықтан бауырдың кез келген зақымдануы әдетте шлактанудан бастап елеулі ауруларға дейін симптомдарсыз әсерсіз ағымда болады бауырдың шлактанғанын көрсететін алғашқы белгілерге жиі бас ауруы түндегі ұйқысыздық күндізгі ұйқышылдық майлы ащы немесе қалбырланған ас кейін оң жақ қабырғаның астындағы тартатын әлсіз ауырсыну тәбетсіздік жатады ендігі кезекте халық емімен бауырды сауықтыру жөнінде айта кетейік халық емшілері мамандар бауыры ауыратын адамдарға ем ұстануға оны мынадай тәсілдермен сауықтыруға ақыл кеңес береді жүгері сабағының шашақтары мен жас жапырақтарын суға қосып шамамен 15 минуттай қайнатып бұл қоспаны күні бойына екі кеседен ішу керек екінші рецепт күніне бір рет қызыл қызылша мен шалқан яғни редканы теңдей етіп бір стақан шырынды ішу керек үшінші рецепт күніне бір кесе қайың шырынын ішу керек төртінші күніне екі үш кеседен далалық салаубас яғни орысша бессмертник гүлінің тұнбасын ішу керек бесінші күніне екі үш кеседен орман бүлдіргенінің жапырақтары мен сабақтарынан жасалған тұнбаны ішкен дұрыс алтыншы дәрі бақпақ яғни адуванчик тамырының бір шай қасығын бір жарым стақан суда демдеп бес минут қайнатып шай сияқты ішу керек жетінші ыдысқа бір қабат бақпақ гүлдерін салып оның үстіне бір қабат құмшекер салады оның үстінен ауыр затпен бір екі аптаға бастырып қояды тосап орнына пайдалану керек сегізінші сусын тамыр яғни цикорий тамырын дала қырық буыны хвощ полевая шөбін мыңжапырақ яғни тысячелетник шөбін шайқурай зверобой шөбі әрқайсысынан біраз қасықтан аласыз осы қоспаның біраз қасығын ыдысқа салып бір стақан қайнап тұрған су құяды оны 30 минут тұндырады күніне екі тамақ ішер алдында 15-20 минут бұрын үш төрт стақаннан ішеді 9 рецепт бір килограмм балға бір килограмм қара қарақат яғни черная смородинаны араластырады күніне үш төрт рет бір шай қасықтан ішеді оныншы шөп, зверобой шөбін шетен яғни пижма гүлдері жапырақ шөбі яғни тысячелетник дәрі түймедақ ромашка аптечная гүлдерін шоңайна лапух большой тамырын итмұрын шиповник жемістерін шалфей шөбін аңдыз яғни девясил тамырын қызылтаспа таран горец птичий шөбін үш тармақ иташаған череда трехраздельная шөбін әрқайсысынан он граммнан аласыз осы қоспаның бір ас қасығын нөл бүтін оннан бес литр қайнаған суда тұндырасыз күніне үш реттен тамақ ішер алдында 30 минуттан бұрын стақанның жартысын немесе үштен бір бөлігін ішесіз 11 бірінші рецепт бір қасық қаймаққа қайыңның қара яғни дегіттің бір тамшысын тамызып ішеді де артынан бір қасық балышып ішіп жібереді бірінші күні қара бір тамшысын екінші күні екі тамшысын үшінші күні үш тамшысын қосады осылай оң күнде 10, 10 тамшыға дейін жеткізеді содан соң кері қарай қарамайдың мөлшерін азайтып ішеді балалар үшін бұл мөлшер екі аз болу керек одан кейін бір апта үзіліс жасайсыз бауырға пайдалы жеміс жидектер және тағамдар жөнінде айта кетейік шомыр адам бауыр цирозымен ауырғанда оған әртүрлі дәрі дәрмектердің шипа болуы мүмкін мұндай жағдайда халық медицинасы шомырды емге қолдануға кеңес береді өйткені бауыр циррозы мен холециститке яғни өт жолының кеселіне кәдімгі шомыр тұрып деп те аталады яғни орысша редька өте пайдалы ол өт пен асқазан шырынының бөлінуін реттеп ас қорытуды оңдайды алайда жүрегімен мен ұлтабары ауырып асқазанында жоғары қышқылды гастриті жарасы барларға бұл жақпайды сондықтан бауыр циррозына басқадай дәрілік өсімдіктерді де қолдана береді бал балды әсіресе бауыр және өт жол ауыратын адамдарға көбірек тұтынған дұрыс оны белгілі бір мөлшерде ақ ірімшікке яғни торыққа сәбізге лимон шырынына қосып жеген дұрыс кейде тұрыптың яғни редканың ішін үңгіп оған балды толтырып қойып үш төрт сағаттан соң дайын болған шырынды өт жол ауыратын ересек адамға ас қасықпен ал балаға шай қасықпен күніне екі беру керек мұндай әдіс өт мен бүйрекке қым, тас жиналудан сақтайды сондай ақ бір стақан сәл жылытылған минерал суына бір асқасық қасық бал қосып оны ашқарынға ішіп бір жарым не екі сағаттай қырынан жатып бауырға аса ыстық немесе грелка басқан жөн сонда бауырда жиналып қалған өттің асқазанға қарай ағып бауырдың жеңілденуіне әсер етеді грек жаңғағы ежелден бері оны халық медицинасында аурулардың кең көлемін әсіресе асқазан ішек тракты мен бауырдың ауруларын емдеу алдын алу үшін қолданып келеді көк грек жаңғағының биологиялық белсенді құрауыштарының бірегей әсерінің механизмі олардың бауырды тиімді әрі қауіпсіз тазартуға септігін тигізетіні және зақымданған клеткаларды тіндерді қалпына келтіру сипатына ие екендігі белгілі грек жаңғағы жалпы нығайтқыш қабынысқа қарсы шара бітіргіш бактерицидтік және қан тазартқыш сипаттарға ие өт айдағыш әсері бар бауырды патологиялық әсерлерден қорғауды қамтамасыз етеді грек жаңғағы асқазан спазмдары мен бауыр шаншуларын жақсы басады келесі сұлы бауыр ауырғанда сұлыдан қайнатпа жасап шеді. оның жасалу жолдары былай жуылған сұлыдан екі ас алады оған екі стақан қайнаған су құйып он минут әлсіз отта қайнатады сосын оның 150 елу граммын сүзіп алады да жылыдай ашқарынға шеді алдын ала гүл яғни календула тұндырмасынан 15 тамшы қосатындар да бар сөйтіп қалған сұлы мен суды тағы да жиырма отыз минут пісіреді содан соң екі сағат тұндырып қояды да сүзіп алып оны 150 елу тамақтың алдында ішеді құрметті достар видеомыз ұнаған болса лайк басуды каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпағайсыз келесі кезекте қандай видео көргіңіз келетіні жөнінде комментарийге жаза кетсеңіздер болады аман сау тұрыңыздар келесі видеоларда жүздескенше